саламатсыздар ма достар? Барша қазіргі жастардың сүйікті асына айналып үлгерген, жастар да, балаларымыз да сүйіп жейтін асы бұл бізде бургер. Міне сол бургердің қазіргі хит болып жатқан түрлері Red Burger мен Black Burger түрін сіздерге ұсынбақшымын. Ол үшін сіздерге керекті үйдегі барлық заттарыңыз: ұн, ашытқы, құмшекер, тұз, сары май, сүтіміз, суымыз және де гелевый красителіміз. Жақсы шықпайды. Қамырымыз дайын болады, қолға мүлдем жабыспайды, әрі жұмсақ. Енді осыны ашуға жылы жерге орап қоямыз. Ашығаннан кейін бір қайтарамыз, және де тағы біраз ашу керек. Сол кезде тестамыз өте жұмсақ, әрі жақсы көтеріледі. Енді бұл біздің бургеріміздің ортасындағы котлетіміз. Ол үшін бізге сиыр еті керек. Мен қазір мына жерде көрсететін жарты кило сиыр етіне дайындап көрсетем. Сіздерге 10 дана шығу үшін 1 кило фаршымыз керек. Осы жарты килоға біз қосамыз 150 грамм соғы шыққан пиязымыз. Міндетті түрде соғын шығарасыздар. Тұзымыз, тек кетчуп пен майонезден жасаймыз. Мына. Енді міне осындай жұмсақ, өте жұмсақ нанымыз дайын. Ол үшін кішкене жағып шығамыз. Нанның екі бетіне жағып